Менің есімім Ерлан Жеңісбайұлы. Шығыс Қазақстан облысы, Шар қаласында туып өстім. Жасым қазір 39-да. Осыдан 18 жыл бұрын балалармен судың жағасына барып, суға түсем деп секіріп, баспен мойын омыртқаны сындырдым, 5-6-ны. Есімді жиған кезде дәрігерлер айтты, осы енді омыртқан 5-6 омыртқа сынған, жұлынға зақым келген қатты. Енді бұдан ары қарай жүріп кету бір талай. Ну, давайте, давайте, аға. Жақсы. Тағы да бір-екі шәк. Давайте, давайте. О, молодец. Еще раз. Басында бірінші, екінші жылдары негізі травмадан кейін қолдарда істеген жоқ, аяқта істеген жоқ, полный паралич болды. Үйдегілер енді қасықпен тамақ беретін. Осы кезде ғана түсіндім негізі бұл аурудың негізі оңай емес екендігін. Қатты үйдегілерге де білдірткен жоқ. Ма кешемізде туған туысқандардың бәрі больницаның маңайында жүрді, күнде келіп тұрады, күнде неше рет келіп тұрады. Солар енді білмейсің деп шығар, бір қатты бір депрессия алып, үйде бір жылап, ендіреп ондай болған жоқ. Негізі үйдегілерді сол әкешемді ойлап, солар переживать етпесін деп білдіртпеген шығармын енді. Тамағын алдына қоям, қасығын берем, өзі қасығын ұстайды, өзі тамағын ішеді, шайын бәрін өзі ішеді, барлық нәрсені өзі істейді. Білмеймін енді, кейде бізді қараймын да жігерленем, мақсат аламыз Ерланнан. Біз мысалы екі аяғымыз сау, қолымыз сау, барлығы бар, біз әлі өмірден мұнайған кездеріміз көп болады. Мысалы Ерланға қарасам, ешқашанда бір проблемасын айтып, немесе бір проблемалар болып жатса да ешқашанда мұнайып, бір не жатпайтын, ешқашан көрмейтін мұндайды. Бұрын больницада жатқан кезде психологтар келетін, менімен бір-ақ күн ғана жұмыс істейтін. Бетіме қарап айтатын, мына балаға психолог керек жоқ. Сөнген кетіп қалады, ертеңінде сұрасам, мен психологым қайда деп. Ал ол кісі айтты, дейді, саған психолог керек жоқ деп. Содан кейін таки психологтар келмейтін, енді қазір аяғы біз дипломы өзіміз психолог болдық. Осы күнге дейін мен ол кісінің мұнайған сәтін бір көрмедім. Қаншалық басындықынан қиындық өтсе де бірде-бір мұнаймады. Әрқашанда күліп, сондай бір көңіл күйде жүрген кісі ғой. Достары да сондай өз. Өзі қандай, достары да сондай. Одан кейін енді 2007 жылы коляскаға отырып үйренгеннен кейін енді уже ой келе бастады. Ары қарай не істесе болады, енді отырып үйрендік. Әйтпесе негізі 5 жыл жатқан негізі отырмай. Содан кейін оқуға түстім. Осында Астана қаласында Казахский университет технологии и бизнеса КАЗУТБ деген колледж бар. Соған түсіп 2 жыл 8 ай дистанционды соны оқып бітірдім. Оны бітіргеннен кейін мында Астанаға келдім. 2012-ден бастап уже міне осында жұмыс істеп отырмыз. Осы Астана қаласынан немесе Семейден осы оңалту орталықтарын бір залын ашсам деген ой болатын. Одан кейін 2018 жылы жазғы уақытта бір үш айға оңалту орталығын ашып көрдік. Осы спортивный реабилитационный центр старт деген. Соны ашып көрдік жұмысын. Адамдар келе бастады жаз бойы. Сол жерде міне уже бір жыл 4-3 ай болды жұмыс істеп отырмыз. Қазір бізге жан-жақтан мысалы бүкіл Қазақстанның түкпір-түкпірінен адамдар келіп жатыр. Қазір енді бәрі біліп таныватыр. Бір айда мысалы
12, 15 адам, 10 адам, 18 адамға дейін келіп кетіп жүреді. О, жақсы, жақсы. О. Бұл немене аджиматься етіп көрдің ба аяғын на висулкада? Өзі осы центрді ашам деп, біз бірге тұрып жүргенде ой болып жүретін бұл кісі деп. Айко, мен ашам дедім ба, мен центрді ашам. Айко, сен әлі көресің, мен үлкен центр ашам деп, сөйтіп айтатын. Мұрат, тұра өзі өзі, басталды ЛФК. Давай, давай, тез болыңдар. Кто там? Давай, просыпайся, трындар. Во, кто ты халась? Жақсы, жоғасы. Жақсы, жоғасы. Жақсы, бер. Отыр, жоғасы. Отыр, жоғасы. Отыр, жоғасы. Жақсы. Үйге қалай барып келдің? Масасын қалдым, үйге абонесе барып келдім. 1.2014 жыл алдым. Одан жағдайым өте ауыр болды, 2 жыл төсек тартып жаттым, пролез болдым. Одан 16-17 жылы 2-ші инсульт алдым. Содан Фейсбукты қарап-қарап жатып, Ерлан Әділбеков деген тауып, Фейсбуктан танысып, балам әкеп тұрды бір айға деп. Бір ай емес, не бір жыл болды жатқаны. Жоқ, мына жақта жақсымын. Қолым келгенде бүйтіп келгенмін, қазір не? Қолым көтеріледі, өзім қадынаққа тұрам, өзім жүрем. Алматыға 6-шы рет ұшақпен барып келдім. Қолым? Балалар қайт дейді, мен айтам қайтпайым әлі. Ерлан мен жазылып, бірақ қайтам. Аяғына тұрып, жүріп, қаяққалып өзі жүріп. Иә, бұйырса жүресің. Мен өзім Ерланды көргенде баламдай қабыл алдым. Өтте сондай мықты бала. Мен ойлаған өмірде мен ғана мұғылдық деп, шын айтам, көнде көзім жас кетпейді. Осында келдім, Ерланды көрдім. Көз жасым тиылып, Ерланға қарап, бойыма күш қайрат бітіп, міне, Аллаға шүкір, қазір өз тамағымда істей алам, өзім дәретханаға да бара алам, бәрін істей алам. Аллаға мында бір шүкір осы Ерланмен танысқаныма өте қуаныштымын. Енді қазіргі жағдайым қалай, алға осыдан 5 жыл, 6 жыл, 6 жылғы жағдайыммен өте көп айырмашылығы бар. Жоқ, ойламаппын мен осындай адам болып, тұрып, жүремін деген ешқашан ойыма келмепті. Осы орталықты бір үлкейтіп, бүкіл Қазақстан осында адамдары келіп, бір жақсы нәтиже шығып жатса, осы жерден қанша көмек алып, елдің батасын алып атсақ, соған енді көп көрім риза боласың. Осында келген, қазірдің өзінде келген адамдар қайтқан кезде баталарын беріп, рахметтерін айтып кетіп жатады. Соның бәрі енді қуантады адамды, сол күш береді. Қалыңыз қалай, аға? Жақсы, құдалар. Сәке, қалыңыз қалай? Жақсы. Как тренировка? Жақсы ма? Шаршаған жоқсың ба? Аман шық қалайсың? Жақсы. Болдың ба заниматься етіп? Аяғына кесім бе тапшық? Бір күн авария болдық. Содан кейін тексерілмедім. Тексерілмей басымды түсірмей жүре бердім. Сөйтіп 2018-дің 1 ноябрінде аневризма болады ғой менде. Аневризма болғаннан кейін операция жасайды шаптан. Сөйтіп 10 күнді жүрдім, жақсы жүрдім. 10 күннен кейін инсульт алдым ғой, бірінші геморрагический, ишемический екеуінді алдым. Сөйтіп жатып қалдым бір жарым жылдай. Басқада мен жүре алмайтын. Бармаған жер болмады ғой. Нері кюргеда болдым, басқа жерде болдым. Сөйтіп Бұсаға келгенде бері шамалы кішкене аяғымнан тұрып, шәймендеп ақырындап қозғалып, қадөнекке тұрып, содан кейін жақсы болды. Әбейден неше групп жасап жүрсің? 10-15. О, жақсы, молодец. Өзінің кеңесін береді, ақылын айтады бізге деген. Өмірге деген құлшынысын айтады, берілме бұндай өмірге дейді. Бұл жатып қалдым деме дейді, ары қарай жылжи бер дейді. Біз сияқтыларға, мүгедегі кісілерге бар ғой дейді, мүмкіншілік бәрі бар дейді. Алдында істеген жұмысыңа барып, диспетчер болып жұмысқа тұр дейді.
енді ойлап отырмын, енді осыдан кейін қайтадан жұмысыма барып диспетчер болсам, болмасам да әйтеуір фельдшер болып жұмыс істесем де әйтеуір үміт бар. Мен үмітімді үзбеймін. Көресің ба? Көрейін. Шаршаған ба? Демалып ал бірінші, потом. Айдос, көрші аяғын. Стоп. Біздің негізі біздің орталыққа келетін көп жас балалар да бар. Солармен мысалы мен сөйлесіп отырамын, постоянно айтамын. Жұмыс істегілерің келе ме, қазір жұмыс істеңдер. Күтпеңдер, ертең аяққа тұрамын, одан кейін ар жаққа шетелге емге барып келейін, содан кейін істеймін. Үйленгілерің келе ме, қазір үйленіңдер. Жұмыс істегілерің келе ме, қазір жұмыс істеңдер. Қазір, например, жастар болады, үйде отыр қалады, төрт қабырғаның ішінде далаға шығуға ұялатындар бар, коляскамен көрінуге, елдің көзінше жүруге. Енді сондай жастар келіп жатса, соларға ақылымызды айтамыз, үйретеміз. Үйде отырмаңдар, жұмыс істеңдер. Бәрін қазір істеу керек уақытында деп. Бұрын осы ЕГОВ-та жұмыс істеп жүргенде біз ана ИП, ТО ашатын адамдар звондайтын бізге. Осыны қалай ашамын, соларға біз пошагово үйретіп отыратынбыз. ИП-ны ашуға көмектесеміз, ТО ашуға көмектесеміз. Сол кезде ойлайтын, осы неге өзімізге бір ИП ашпасқа, жұмыс істемеске деп. Одан кейін мында 2018 жылы ма, осында Емин Аскеров деген бар, социальный предприниматель. Соның тренингтарына бардым, сабақ алдым, сол жерде сертификат алдым, социальный предприниматель деген. Рахмет, өзің қалай? Ничего, нормально, ақшаң жақсы. Жауап пошупать. О-о-о. Аман. Мамо, натил. 2018 жылы Ерлан менің әлеуметтік кәсіпкерлік мектебінде оқыды. Сәтті әлеуметтік жоба жасау оңай емес, десек те оның маңыздылығын түсінген адам жетістікке жетеді. Ерланға осындай негізгі қағидалар түсіндіре отырып, оның бастамасын қолдадым. Ерланмен біз үнемі байланыстамыз. Мүмкіндік болған кезде орталығына барып тұрам. Оның жоспарлары енді керемет. Наполеон жоспарынан кем емес. Ол адамдарға көбірек көмектескісі келеді. Да? Я и теперь заботиться о тех, кто имеет подобные проблемы. Да, да. Давай, успехов тебе, брат. А у него есть хороший... Мен кейде Ерланға айтып тұрамын. Ерлан, асықпа, сенде бәрі болады. Біртіндеп, біртіндеп, қалағаныңа жетесің деп. Оның жақсы қасиеті бар, жеңіске жету құштарлығы бойында тасып тұр. Егер орталық ашса, ол ең үлкен орталық болу керек. Бір қаламен шектелмей, Қазақстанның барлық аймағын қамтығысы келеді. Ең бастысы, ол өзі секілді жандарға көмектесіп, олардың өміріне үлес қосуға асығыс. Иә, тарих өз идеяларымен әуестенген көптеген ұлы адамдарды біледі, ал Ерлан солардың бірі. Сондықтан біз бүгін болмаса да ертең ол туралы естейміз. Ол біздің заманымыздың кейіпкеріне айналатынына мен сенімдімін. Он станет героем нашего времени. Кітап оқи бастадым осы бизнес туралы. Осы бір екі жылдың ішінде бір 10-15-20 шақты кітап оқыған шығармын осы бизнес туралы. Әлі бір бизнесмен болған жоқпыз, енді соған бір болатындай бір тірлік жасап жатырмыз. Осы маған айтады ғой бір сөздерінде. Менің дейді өмірдегі желанием дейді, мен тек қана екі қолым істесе екен болды дейді. Мен өмір бақи бізді коляскада жүріп өтуге дайынмын дейді. Сонда мама жылап тұрып айтатын кездерім болды. Біз барымызды бағаламаймыз. Ерланға тек қана екі қолымның жыбырлағаны ғана керек. Негізі өзімнің жасап жатқан жұмысым өзіме ұнайды. Соның өзі бір күш қуап береді шығар, әрінтен тұрып жұмыс істегім кеп. Аяқтарыңызбен жүрсеңіздер, өз аяғыммен жүріп далаға шығып кеп, мысалы, даже жай магазинге нанға барып келудің өзі бақыт екенін кейбіреу адамдар білмей жүреді. Мысалы, даже суға барып кел десе, соған ерініп отырады біреулер. Аяқпен жүріп жүргенді бағалау керек. Жай таңертең тұрып, есіктің алдына шығып, немесе бір балконға шығып керіліп тұрған өзі бір бақытты адамға. Негізі сол аяққа тұрып, отбасын құрып, ары қарай бала шағамен бірге қыдырып жүрсе деген бір арман бар.
енді жұмыс, ақша, оның бәрі болатын нәрсе деп ойлаймын. Денсаулықтарын күтіп, күнделікті спортпен шұғылданған бастарында енді кішігірім проблемалар болса, оған мойынсынбай, тек қана алдыға жақсылықпен қараса, бәрі жақсы болады деп ойлаймын.